Білім беру саласы әрқашан қоғамның қызу талқылауында. Дұрсақ, еліміздің әр азаматын сапалы біліммен қамтамасыз ету, ізгі қоғам қалыптастырып, бақытты өмір сүрудің басты кепілі. Ал эпидахуал ұшыққан 4-90-да бүкіл қоғам білім саласындағы біраз кемшіліктерге куә болды. Сондықтан оқушылар қандай форматта оқыса да, үздік білім беруге ұстаздар қауымы талпыны бағы жатыр. Дегенмен дәстүрлі форматқа тезірек көшкісі келетіндер қатары күн сайын өсіп келе жатыр, дейді білім саласының мамандары. Бүгінгі таңда Ақмола облысының білім саласында 168 мектеп қазір қашықтан оқыту форматында жұмыс жасап жатыр. Барлығы 555 мектеп бар. Оқу жылының басында осы кезекші топтарда ата-аналардың өтініші бойынша 15800 оқушы жалпы облыс бойынша қашықтан оқыту форматына сұраныс жасаған. Қазіргі таңда ол жаңағы балалардың саны 7800 жетті. Яғни ата-аналар да түсініп жатыр, қашықтан оқыту форматынан гөрі жаңа дәстүрлі формат ыңғайлы екен. Бәріміздің күтіп отырғанымыз бұл дәстүрлі форматқа көшу. Онда 1990-да осы форматпен, қашықтан оқыту форматымен аяқтаймыз. Ал облыстағы 32 колледждің 9-ы дәстүрлі форматта жұмыс істеп жатыр. Жастар сапалы білімнен қол үзіп қалмаса деп алаңдаушылық білдіріп жүрген жанның бірі Күләш Қажжанқызы. В нашем городе и в России. Білім беру сапасына алаңдаймын, себебі қашықтан оқыту бәріне бірдей қолжетімді болмай отырғаны рас. Үлкен қаражат жұмсалып жатыр. Соған қарамастан кейбір ата-аналар балаларын керек құрал-жабдықпен қамтамасыз ете алмай отыр. Қазір жастар онсыз да көшеге емін-еркін шығып жүр. Сондықтан шала оқу жас буынды сауатсыз қылмасын десек, тезірек дәстүрлі оқу режиміне оралуға әрекет жасауға тиіспіз. Айсәуле Сезбек, Азамат Бекмағамбетов, Көкше, ақпарат.